Наурыз ипотекалық тұрғын үй бағдарламасына бір күнде 3347 өтініш түскен. Олардың 1124-ті қабылданған. Кері қайтарылған азаматтардың жекеменшік пәтерлері болған, немесе депозиттегі қаржысы жетпеген. Аталған платформа сағатына орта есеппен 400 өтінім қабылдаған. Өтінім бергендердің дені 24-35 жас аралығындағы жастар. Несиенің мөлшерлемесі аз қамтылған отбасылар үшін 7, өзгелер үшін 9%, бастапқы жарна үйғынының 20%-нен кем болмауы тиіс. Қарыз 19 жылға беріледі. Қатысушының атында соңғы 5 жылда үй болмауы керек. Несиенің максималды сомасы Астана мен Алматы қалалары үшін 36 миллион, ал өзге өңірлер үшін 30 миллион теңге. Өтінімдерді қабылдау 30 маусымға дейін жалғасады.